Бүгін желіде ең көп талқыланған тақырыптар қандай екеніне тоқталсақ, Кезек Хабар Ньюс айдарында. Әріптесім Жұрағат Баман халықты не қызықтырған туралы толықтырып айтатын болады. Солай емес пе, Жұрағат? Бүгін аспан асты елін таң қалдырған қазақ жігіті туралы айтам. Кім жөнінде айтып тұрғанында өзіңде түсінген боларсың ғани. Әрине, біліп отырмын, жалғастырсаң болады. Рахмет. Қытайдағы I'm Singer ән байқауына қатысып жатқан Димаш Құдайбергеновтың танымалдығы күн санап артып барады. Аспан асты елінде ең танымал өнер жұлдыздарының рейтингі жарияланды. Біздің Димаш сол тізімнің жоғарғы тұғырына көтерілді. Бұл туралы әншінің PR директоры әрі досы Алпамыс Шәрімов өзінің Instagram парақшасында айтты. Үздіктердің ондық тізімі әртістердің ғаламтордағы есімін іздеуі бойынша өнер иелерінің видеоларының көрсетілімі мен телеарнадағы рейтингі негізінде есептеледі, дейді Димаштың өкілі. Бұл жетістікке жерлестері де қуанышты. Ел абыройын ең жоғарғы тұғырлардан асқақтатқайсың, Димаш. Қарасы қалың қытайлықтар арасынан суырылып, үздік болып шығу екінің бірінің қолынан келмейді. Жарайсың, Димаш. Димаш нағыз бренд. Экспо көрмесі аясында өтетін концерттерге көбірек қатысса, жанкүйер көрермендері көптеп келіп, туризмге де демеу болар еді. Біздің ер. Шет жерде алаштың атын жаңғыртып жүрген Димаштың даусы мұхит асып, батыс өнер майталмандарын да таң қалдырды. Тіпті әйгілі Voice, яғни америкалық дауыс жобасының ұйымдастырушылары Димашқа шақырту жіберді, бірақ біздің әнші ол сайысқа әзірге бармайтынын айтыпты. Осындай диапазоны кең әрі сирек контр-альто деп аталатын дауысқа тәнті болғандар арасында танымал тұлғалар да бар. Еске салсақ, атақты француз әншісі Лара Фабиан Димаштың өнеріне жоғары баға беріп, қазақ өнерпазымен кездескісі келетін туралы әлеуметтік желіде жазған болатын. Тағы бір атағы жер жарған әйгілі тұлға Джеки Чан да жерлесіміздің жанкүйерлерінің бірі болып шыққан еді. Кездесуде Димаш Джекиге қазақтың шапанын жауып, домбыраны сыйға тартып, тіпті сол домбырамен Нұрғисаның әлқисасын орындап берген еді. Жалпы Қытайдағы ән байқауы алдағы сәуір айында аяқталатыны белгілі. Ол сайыстан кейін әншіміз немен айналысатынын бізге Димаштың өзі оқитын Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Мұсақожаев айтып берді. Димаш Құдайберген біздің 70 жылдық Кан фестивальға барады. Сол Кан фестивальде бізде национальный павильон болады, сол Кан фестивальде біздің кинематограф бәрін көрсетеміз, концерт береміз, сол концертте Димашты көрсетеміз. Қыркүйек айындан на Лос-Анджелес қаласына бару керек, академический мобильность біздің бағдарламамен сертификат алу керек. Жалпы I'm Singer байқауы 14 кезеңнен тұрады, сол жерлесімізге байқаудан сүрінбей өтуді тілейміз ғани. Жұрағат, келесі кезең қашан екен? Негізі әр сенбі өтіп тұрады, ертеңде болу керек, яғни жақсы жаңалықтар күтеміз. Қызықты ақпарларың рахмет, біз хабарымызды жалғастырайық.